Армения кедендік одаққа кіреді. Кремль қожайыны Владимир Путинмен кездескен Серж Сагасян осылай мәлімдеді. Сондай-ақ ол Ереван Еуразия экономикалық одағын құруға атсалысатынын да жария етті. Қазақстан жағы Арменияның бұл қадамын бек құптап отыр. Қазақстан Арменияның кеден одағына кіру ниетін қолдайды. Бұл тұрғыда менің ойымша жақын арада Қазақстанның ұстанымы жоғары саяси деңгейде жария етіледі. Сондай-ақ кедендік одақ мүшелік үшін ашық ұйым. Саясаттанушы Айдос Сарым болса, экономикасы әлсіз Арменияның кедендік одаққа берері аз деген пікірде. Сондай-ақ Армения Ресейдің мақылдауымен ғана кедендік одаққа кірмеуі қажет. Қазақстан имиджі үшін өз сөзін айтуы тиіс дейді. Егер Арменияны қабылдайтын болса, онда біздің Әзербайжан бауырлардың, Ресейде жүрген түркі бауырларымыздың, Түркияның, басқа елдердің бізге ренжитін жөні болады. Сондықтан бір жағынан бұл біздің сыртқы істер министрлігі үшін, Қазақстан дипломатиясы үшін бір сын сағаттың бірі деп есептеймін. Яғни біз принципті мемлекетпіз бе? Әлде принципі жоқ, Ресейдің айтағымен ғана жүрген мемлекетпіз бе деген сұрақ туындайды. Егер осыған нақты жауап болатын болса, алдағы уақытта болу керек, онда Ресей оны қабылдады. Ертең Беларусия пікірін айту керек, Қазақстан пікірін айту керек. Сол кезде біздің Қазақстанның сыртқы істер министрлігінің немесе біздің үкіметтің мәлімдемесі қомақты осы түркі факторын есептейтін болу керек деп есептеймін. Ал экономист Мұхтар Тайжан Сагасян сөзін салмақсы деп есептейді. Ниеті бар ма, жоқ па, бәрі бар Армения кедендік одақтың мүше бола алмайды. Өйткені Әзербайжан бар, Грузия бар. Грузия мен Әзербайжан кеден одаққа кірмесе, онда Армения кіре алмайды. Деньги ұнатқысы келеді ғой. Ұнағысы келеді ғой. Сосын Путин Әзербайжанға жуырда ғана барып келген. Меніңше ол тек қана жай не саяси ойын. Десе де халықаралық сарапшылар Ресей Армениямен экономикалық емес саяси одақ болуды көздеп отыр. Және Мәскеу Арменияны кедендік одаққа күштеп енгізуде дейді. Әлсірей түскен Кавказдағы мүдесін күшейту үшін ендігі кезек Украина мен Молдавияға келді. Өйткені Кремль кедендік одақты кеңес одағына айналдыруды мұрат тұтуда деген пікірлер бар.